әр ұлт, әр халық бірінші кезекте өзінің ұлттық болмысын сақтап қалу керек та. Біріншіден басқа мәдениеттерге, басқа жаңағы идеологияларға жұтылып кетпес үшін, екіншіден дінді жат көріп кетпес үшін. Тұтастыратын адамдарды бізде әсіресе қазір халқын тіл сияқты. Діннің өзін әртүрлі насихаттайтын адамдар бар, бәрінің үй сатын бір жері ол тіл. Тәпсір ғалымдар айтады, адам атаны жаратқан кезде оған жаңа бүкіл атауларды үйретті дейді ғой. Сөйтіп періштелерге екеуінің арасында сайыс болды, түн адам жеңіп кетті, сосын періштелер ол адамға сәжде етті деп айтады. Сол жерде Фахруддин Рази деген тәпсір ғалым айтады, Алла тағала адамға атауларды үйретті дегенде әр түрлі тілдерді үйретті дейді. Алла тағала әр бар қазіргі тілдерді адамға үйретті дейді. Енді бірінші адам ғой, жалғыз адам. И ол сөйтіп балаларына үйрету арқылы сол тілдер бізге жетті дейді. Енді Алла тағаланың өзі әртүрлі тілде, әртүрлі халық қылып, әртүрлі ру тайпа қылып жаратқан болса, оның сақталуын қалайды да Алла тағала. Қоғам жалпы білімін көтеру керек. Діни білімді тұрған жоқ бұл жерде. Тарихтан хабар болу керек. Сосын саясаттан, әсіресе қазір геосаясат деген нәрселерден кішкене әлемде не болып жатыр, сол жағынан сауатын арттыру керек, шет жағасын түсінсе, егер ол жатағымның бәрі проект екен, саған қандай тарих болғанын қалайды, олар сондай тарихты береді мысалы. Сол үшін тілдің ар жағынан біраз дүние шығады да. Тарихымыз шығады, ар жағында мәдениетіміз шығады, әдебиетіміз шығады, өнеріміз, фольклор, бәрі осы тілдің артынан шығады ғой. Тілдің айналасына топтасса деп ойлаймын.